Өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында көктемгі дала жұмыстарының барысы айтылды. Биыл облыста 4,5 миллион гектар жерге егін егіледі. Диқандар осы жылы әлеуметтік маңызы бар өнімдерге басымдық беріп отыр. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаевтың айтуынша, биыл егіс науқанының 3,2 миллион гектар жерге дәнді дақылдар, 960 мың гектарға майлы дақылдар, 353 мың гектар жерге жемшөп себіледі. 3 миллион гектар алқапқа 200 мың тоннаға жоқ минералды тыңайтқыш енгізу жоспарланған. Көктемгі дала жұмыстарын атқаруға диқандарға 73,6 мың тонна дизель отыны, 10,8 мың тонна бензин және 3,2 мың тонна мотор майы бөлінді. В текущем году планируется. Облыс бойынша ылғал жабу жұмыстары аяқталды. Биыл диқандар әлеуметтік маңызы бар өнімдерге басымдық берді. Осы жылы қара құмық алқабы 3 есеге, көкөністер егістігі 2 есеге ұлғайтылды. Облыс шаруаларына көмек ретінде мемлекет тарапынан ауқымды субсидиялар бөлінген. Сала мамандарының айтуынша, биыл қазагро қаржы институттары арқылы көктемгі дала және күзгі астық жинау жұмыстарына 37,8 миллиард теңге қаражат қарастырылған. 2023 жылы субсидиялар түріндегі мемлекеттік қолдау 63,1 миллиард теңгеге құрады. Оның ішінде өсімдік шаруашылығы саласын дамытуға 19,6 миллиард теңге, мал шаруашылығы 9,6 миллиард теңге, басқа бағыттарға 33,9 миллиард теңге, кепілдік 212,3 миллион теңге, қаржылық сауықтыру 78 мың теңге. Саяқы мөлшілермесі 13 миллиард теңге. Көктемгі егіс жұмыстарын уақытында жүргізу үшін ауа райы да қолайлы болмақ. Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорны облыстық филиалының директоры Қымбат Мерғалиеваның айтуынша, мамырдың 3-ші 10 күндігінде ауа райы 25 градусқа дейін көтеріледі. Бірақ 10 күндіктің соңында ауа температурасы түнде +3, +8 градусқа дейін, күндіз +17, +22 градусқа дейін төмендейді. Жауын шашын орташа сипатта. Бір айда түсетін жауын шашын мөлшері нормаға жақын. Кей жерлерде нормадан артық болады. Норма 25-39 миллиметр. Жалпы биыл облыста 4,5 миллион гектар жерге егін егілмек. Жайна Шерниязова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.